Сәлеметсіздер ме? Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасында салалық комитеттер құрылған болатын. Аймақтардағы комитеттер енді бизнес субъектілеріне жеке және жүйелі мәселелерді шешуге, сонымен қатар олардың өнімдерін ілгерілетуге, сондай ақ біліктілігі мен бәсекеге қабілеттілігін арттыруға көмектеседі. Павлодар облысы кәсіпкерлер палатасында бүгінде 5 комитет құрылған. Олар түрлі бағыт бойынша бекітілген жоспар мен ережеге сәйкес жұмысын бастап кетті. Бұл жөнінде толығырақ бүгінгі студия қонағы өңірлік кәсіпкерлер палатасы директорының орынбасары Мүбәрәк Қажымұратұлы Жақыповтың көмегімен бүгінгі эфирде толыққанды әңгімелейтін боламыз. Мүбәрәк Қажымұратұлы, қош келдіңіз студияға. Я өңірлік кәсіпкерлер палатасында жаңа комитеттер құрылғандығы туралы ақпаратты айтып жатырмыз. Негізінен осы кәсіпкерлік саласындағы жүйелі түрде үнемі қозғалатын проблемалар қандай? Бүгінгі күні ең басты мәселе ол Жібек жолы бойында орналасқан кәсіпкерлер. Ол мысалы Ломов көшесінен Маласара Батыр көшесіне дейін орналасқан кәсіпкерлер орналасқан. Бірақ ой жақта жаңағы қоғамдық көлік жүрмейді. Онда 35-тен көп кәсіпорын орналасқан, 300-дей адам жұмыс жасайды, оның ішінде мүгедектер де бар. Бірақ сол жаққа қоғамдық көлік жүрмеген себептен жаңағы кәсіпкерлер бізге сол мәселе бойынша шағымданған. Қазіргі таңда біз жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып осы мәселені шешуге тырысудамыз. Ол осы жүйелі мәселе болып табылады, өйткені ол жерде сол кем дегенде 35 мекеме бар. Бұл Павлодар қаласы бойынша. Павлодар қаласы бойынша берген ақпарат. Жалғастырайық. Негізінен осы кәсіпкерлердің құқығын қорғауда әрине құқық қорғаушы органдармен байланыс бар деп айтайық, иә? Қаншалықты проблемалық мәселелер ортаға салынады, жиі қозғалады? Біздің енді Павлодар облысы кәсіпкерлер палатасында кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау және әкімшілік кедергілерді төмендету бөлімі жұмыс жасайды. Ол жаққа 2022 жылға 96 шағым келіп түскен, оның 64-і оң шешімін тапты. Ол дегеніміз енді 50%-дан асады. Мысалы, ең көп өтініштер жер қатынастар саласында, сосын салық саласында және де мемлекеттік сатып алу мәселелері бойынша көп түседі. Кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау мақсатында өңірлік кәсіпкер палатасының сарапшылары жаңағы кәсіпкерлердің құқығын қорғау үшін сотқа дейін барады. Бүгінгі күні Павлодар облысының кәсіпкер палатасының сарапшылары 50-ден астам сот отырысына қатысқан. Оның 30-ы кәсіпкерлік субъектілер бизнесінің пайдасына шешілген. Және де жаңағы біз енді өзіміздің көрсеткіштерімізді сома арқылы белгілейміз. Мысалы айтқанда осы 30 жеңген 30 сот отырысында 860 миллионнан астам сома қорғалған. Өндіріліп алынды. Иә, өндіріліп алынды. Иә, жақсы. Негізінен қандай да бір мысал келтіре аласыз болса, заңның бұзылуы, кәсіпкерлердің құқықтарының бұзылуына қатысты? Белгілі бір мекемелердің заң бұзушылықтары жөнінде? Иә, мысалы айта кетсек, онда біз 22-ші жылда жаңағы Павлодар облысы мемлекеттік кірістер басқармасына арыз түсірдік. Ол бізге 8 дербес кәсіпкер шағымданған. Ол дегеніміз алкогольдік өнімді сату лицензиясы бойынша. Жаңағы мемлекеттік кірістер басқармасы өз талабын заңсыз ұсынған кәсіпкерлерге. Бірақ кәсіпкер ол ұсыныспен келіспей бізге келді. Сосын біз сотта жаңағы мемлекеттік кірістер басқармасы осы талапты заңсыз қойғаны туралы дәлелдедік. Және де кәсіпкердің құқықтары қорғалынды. Бірақ та толығырақ айтып кетсек, онда ол жаңағы сот өз шешімінде мемлекеттік кірістер комитетіне жергілікті
бізде орналасқан мемлекеттік кірістер департаментіне, департаменті жұмыскерлеріне жаңағы ұйғарым шығарған. Ол дегеніміз енді біз үшін жақсы көрсеткіш, өйткені осынан бері жаңағы мемлекеттік қызметкерлер өз жұмысын жасаған кезде енді жаңағы шағымдарды дұрыс қарайды. Ол дегеніміз енді мысал ретінде өте жақсы көрсеткіш деп айтуға болады. Жалғастырайық. Негізінен осы жаңаған айтып отырмыз ғой, өңірлік палата жанынан комитеттер құрылды деп, осы комитеттердің жұмыс мақсаттарын кеңінен түсіндіріп өтсеңіз. Осы комитет өзі 5 түрлі комитет құрылып жатыр. Аудандарда қалай жұмысы көрініс табуда? Енді біздің енді Павлодар облыс кәсіпкерлер палатасында бүгінгі күні 5 комитет құрылды. Олар енді нормативтік құқықтық актілермен бекітілген жұмыс жоспары негізінде әртүрлі бағыттар бойынша жұмыс істейді. Осы комитеттерді айта кетсек, ол агроөнеркәсіптік кешен комитеті, құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық комитеті, туризм және қонақ үй бизнес комитеті, білім беру комитеті және сауда және қызмет комитеттері. Жылдың басынан бастап осы комитеттер өз отырысын өткізуді бастады. Бүгінгі таңда әр комитет 2 отырыстан көп өткізді. Жаңағы комитеттерде осы саладағы ең қиын мәселелерді қозғайды. Осы комитет отырысына жергілікті атқарушы органдар да қатысады. Өйткені жергілікті атқарушы органдарсыз осы мәселелер, көтерілген мәселелер шешімін таппайды. Сол себептен біз жаңағы отырыста протокол арқылы белгілеп, жергілікті атқарушы органдарға немесе де өзіміздің орталық аппаратқа жолдаймыз. Өйткені мәселелер әртүрлі болуы мүмкін. Ол облыс деңгейіндегі мәселе немесе республика деңгейіндегі мәселе. Егерде облыс деңгейіндегі мәселе болса, онда осы жергілікті атқарушы органдарға біз хат жолдап, жаңағы протоколды жолдаймыз. Комитет отырыстары негізінен осы шағымдардың түсуіне байланысты ғой. Сіз айтып жатсыз, енді қазірге дейін әрбір комитет 2-ден көп отырыс өткізді деп жатырсыз, иә? Бұл енді шағымның түсуіне, сұранысқа байланысты ма, әлде жоспарлы түрде жүргізіле ма? Негізі жоспар бар, бірақ та жоспардан тыс егер де біздің палатаға жаңағы шағымдар келіп түссе, онда біз комитет отырысын әр апта сайын өткізуге дайынбыз. Бірақ енді қазіргі таңда әр комитет 2 отырыстан көбірек өткізді. Мысалы, агроөнеркәсіптік кешен комитеті ол 3 немесе 4 отырыс өткізді. Өйткені олардың мәселелері өте қиын және қарастыру уақыты өте ұзақ болады. Яғни шағымдардың, талап тілектердің келіп түсуіне қарай ұйымдастырылады дейсіз ғой. Жергілікті жерде. Ал осы комитеттер аудандарда қалай жұмыс жасап жатыр? Мысалы, аудандарда орналасқан кәсіпкерлер біздің жаңағы облыстық комитетке кіреді. Сол себептен осы облысты өткізетін кездесулер аудандарда көтерілетін мәселелерде қарастырылады. Жалғастырайық, Мүбәрәк Қажымұратұлы. Сауда және қызмет көрсету комитеті деп жатсыз, е, осы комитеттердің біреуіне қандай өзекті мәселелерді көтерді? Бір ғана комитеттің төңірегінде айтып көрсек. Мысалы, өткен отырыста жаңағы мемлекеттік қолдау ретінде гранттардың берілу тәртібі көтерілді. Сол себептен біз 3 наурыз күні өзіміздің палата төңірегінде жергілікті атқарушы органдарды шақырып, жаңағы кәсіпкерлерге гранттық бағдарлама бойынша талаптарды түсіндіру жұмысына шақырдық. Сонда енді тек қана комитет өкілдері емес, бүкіл бизнесті шақырып, түсіндіру жұмысын өткіземіз. Тағы бір комитеттің тағы бір бағыты енді туризм және қонақ үй бизнес деп жатсыз ғой. Осы салада да көтерілген мәселе бар ма? Өйткені енді туризм саласына қатысты өзекті жайттар баршылық. Иә, енді мысалы айтып кетсек, енді осы көрермендердің көбі білетін шығар, жаңағы бэд такс дейді. Ол әр келген туристқа 5% салық салынады.
сол енді жергілікті атқарушы органдармен бекітілген, бірақ та көптеген біздің кәсіпкерлер осы 5%-дық салықпен келіспейді. Өйткені оның 5%-дық салықты алу механизмы әлі бекітілмеген. Мысалы, оны кім алады, ол ақша қайда баратын әлі белгісіз. Сол себептен біздің кәсіпкерлер әлі дайын емеспіз деп келіспей жатыр. Бірақ та енді ол құқықтық ақт болғаннан кейін кәсіпкерлер енді осы талапты орындауы тиіс. Жергілікті жерде шешілмейтін мәселелер республикаға жіберіледі деп жатсыз ғой. Осы мәселені енді біз республикаға жібердік. Бірақ осы мәселе енді біздің облыста ғана емес, бүкіл республика бойынша қазіргі таңда шешіліп жатыр. Бірақ енді шешім қандай болатын біз білмейміз, болжай алмаймыз. Әзірге белгісіз дейсіз? Әзірше белгісіз, бірақ құқықтық акт бекітілген. Жалғастырайық, былтырғы жылы осы жергілікті Павлодар облыстық кәсіпкерлер палатасы өзімізде өндірілген өнімдерді экспорттауға сертификаттарды тамаданың қандай мемлекеттеріне берді? Осында ақпарат білгіміз келеді. Енді біздің ақпарат бойынша жаңағы ТМД елдердің ішінде ең көп экспорт жасалатын ел ол Ресей, Өзбекстан, Таджикстан, сосын Әзербайжан, Грузия. Осы елдерге енді көптеген товарлар жеткізіледі. Ол тек қана ауыл шаруашылық товар емес, өндірістік товар да бар. Экспорттың көлемі қалай өзгерді? Экспорттық потенциал, біздің облысымыздың экспорттық потенциалы өткен жылдармен салыстырғанда бір деңгейде, бірақ экспортқа жіберілетін товарлар түрлері әрдайым өзгереді, жыл сайын өзгереді. Мысалы айтып кетсек, онда ол өткен жылдары, мысалы, егін көп экспортқа жіберілген, бірақ биыл аз жіберіліп жатыр. Бірақ та енді басқа да, мысалы, көмір, биыл көмір көбірек жіберілуде. Сол себептен енді бір деңгейде деп айтамыз экспорттық потенциалымыз. Ара қатынасын екшей келе, осындай қорытынды шығарасыздар. Екібастұзда төтенше жағдай жарияланды ғой кезінде, осы кездері жергілікті жерлердегі шағын және орта бизнеске зардабы тигені белгілі. Ал біздің Павлодар облыстық кәсіпкерлер палатасы қандай көмек, қандай қолдау көрсетті бұл жағдайда? Әлі де мүмкін көрсетіп жатуы мүмкін қолдауды? Шаралар жайында айтып өтсеңіз. Енді төтенше жағдай орын алғаннан соң, жаңағы Екібастұз қаласында орналасқан көптеген кәсіпкерлер, мысалы, мүліктік шығын және де тауарлары бүлініп жатыр. Ол енді төтенше жағдайға байланысты. Бірақ біз енді Павлодар облысы палатасы ретінде жаңағы кәсіпкерлерге коммуналдық төлемақыны қайта санау бойынша жергілікті атқарушы органдармен келісім сөз жүргізіліп жатыр. Қазіргі сәтте. Бірақ көптеген кәсіпкерлер жаңағы қайта санауға келісім бермейді, өйткені шығын, бүлінген тауар шығыны өте көп. Жаңағы неден қайта санаудан салыстырғанда. Ендігі жерде қалай шешілмек мәселе? Енді мұнда енді сот арқылы шешілуі мүмкін, тек қана солай. Жақсы, Мүбәрәк Қажымұратұлы, бүгінгі сұхбатыңыз үшін алғыс білдіреміз, сізге сәттілік тілейміз. Рахмет, сау болыңыздар. Қымбатты көрермендер, бірінші студия бағдарламасының бүгінгі саны аяқталды. Эфирде амандықпен жүздескенше.